елде тақауда үш мың еріктіге отандық казковид ин вакцинасы егіле бастайды бұл туралы ел премьерінің жамбыл облысына жасаған сапары барысында айтылды осы өңірде шығарылатын казковид ин вакцинасы клиникалық сынаудың бірінші және екінші фазаларынан сәтті өткен зерттеудің алдын ала нәтижелері вакцинаның тиімділігін 96 алты деңгейінде көрсеткен қазір денсаулық сақтау министрлігі үш мүн клиникалық зерттеулердің қорытынды үшінші кезеңінің басталуын мақылдады бүгінде алғашқы еріктілер алматы және тараз қалаларының клиникаларында егіле бастайды ал отандық вакцинамен жаппай егу 2021 жылдың наурыз айында басталады бірінші кезекте екпе ерікті түрде медицина қызметкерлеріне педагогтарға сондаяқ ақ созылмалы ауруы бар адамдарға жасалады вакцина шығаратын биофармацевтика зауыты 2021 жылы наурыз айында толық пайдалануға берілмек өндірістің қуаты жылына 60 миллион доза деп жоспарланған